Елімізде индустрияландыру бағдарламасы аясында бүгін тағы 25 жаңа кәсіпорын өз жұмысын бастады. Өндіріс орындары жалпыұлттық телекөпір аясында Нұрсұлтан Назарбаевтың пәрменімен іске қосылды. Елбасы атқарылған жұмыстарды саралап, үкіметке жаңа міндеттер жүктеді. Өйткені бұл алып жоба мемлекет басшысының тікелей қадағалауында. Сондай-ақ орай келгенде шетелдік есепшоттарда қыруар қаражат ұстап отырған отандық компаниялардан қаржыны елге қайтаруды талап етті. Мұхтар Ыбырайымның бейнематериалы. Индустрияландыру картасы бұл тек дағдарысқа қарсы бағдарлама ғана емес. Бұл мемлекетті жаңа экономикаға жетелейтін ұлттық жоспар, тың технология, заманауи инфрақұрылым, инновация мен цифрлық дәуірге жасалған ірі қадам. Ал оның әлеуметтік экономикалық серпілісі қазірден бастап сезіліп жатыр. Бағдарлама басталғалы бері мыңнан астам кәсіпорын бой көтеріп, 100 мың жаңа жұмыс орны құрылды. Бұл индустриялық инновациялық стратегияның басты жемісі. Қазір екінші 5 жылдықтың бел ортасы. Индустрияландырудың алғашқы 5 жылы белсенді, әрі жемісті аяқталғаны елесінде. Енді екінші кезеңге сенім мол. Бұл аралықта 127 нысан қолданысқа берілген. Аз дей көрмеңіз, санға емес, жұмыс сапаға бет бұрды. Іріктеу талаптары күшейіп, тек 100-ден жүйрік жобалар ғана таңдалады. Бүгін сол тізімді 25 нысан толықтырды. Бірі бірінен асатын үздік жобалар. Дені мұнай химия, ауыл шаруашылығы, инфрақұрылым, машина құрастыру, фармацевтика мен сандық технологияларға негізделген кәсіпорындар. Бастысы, оларға жұмсалған қаржының экономикалық қайтарымы зор болмақ. Бұған елбасы сенімді. На государственную программу инновационного индустриального развития предприятия, которые сдали за эти годы, произвели продукцию на 9,5 триллиона тенге, а затрачено было 5,2 триллиона. Разницу чувствуете? То есть мы столицей возвращаем вложенные деньги в этот объект, а не просто тратим. Это должны народ знать, и мы сами должны знать. Игі дәстүр бойынша серпінді жобалардың тұсауын Нұрсұлтан Назарбаев телекөпір арқылы кесті. Солардың алғашқысы Ақмола облысындағы алтын өндіру фабрикасы. Кәсіпорын минералды шикізатты кешенді өңдеумен айналысады. Құрметті елбасы, сіздің индустрияландыру саясатыңыздың арқасында ТМД арасында алғаш болып, құрамында бағалы металдар бар техногендік минералды түзілістерді өңдеу кәсіпорын ашқалы тұрмыз. Жоба іске қосылған соң 7 миллион тонна өңдеуге мүмкіндік туады. Алғашқы жылдары дөрі қорытпасымен 4 тонна алтын және 2 тонна күміс өндіретін боламыз. Бұл өте үлкен қажет жоба. Алтын деген осы күні қазір біздің валютаның негізі болып отыр. 4 тонна алтын шығару деген бұл алтын шығарудың үлкен өндірісі болып саналады. Мен өте қуаныштымын, баршаларыңды құттықтаймын осыменен, барлық жұмыскерлерге осыны қосқан үшін ризашығымды білдіріп, зор денсаулық үлкен табыстар тілеймін. Қосыңдар! Жасыл экономикаға өту отандық автоөндіріс саласындағы тағы бір ауқымды жобаның дүниеге келуіне ұйытқы. Қарағанды облысында автокөліктерді жоюға арналған өндіріс пайда болды. Ескі көліктерді кәдеге жаратып, шойын, болат, алюминий сияқты түсті металдарды алу жаңа бағыт. Сөйтіп жасыл экономикаға өту отандық автоөндіріс саласындағы тағы бір ауқымды жобаның дүниеге келуіне ұйытқы болды. Это первое предприятие такого плана в Казахстане. Вот вы смотрите, мы когда начинали первые шаги независимости, в Казахстане было всего 700 тысяч автомобилей. Сейчас около 5 миллионов автомашин ходят по нашим дорогам. Они изнашиваются, как и все в жизни. И они засоряют окружающую среду. А вы используете на благо, вытаскиваете оттуда все, что необходимое. Провода, цветные металлы, которые тратились. А учитывая, что у нас сейчас в стране производится 18 видов легковых автомобилей, ваша работа имеет большую перспективу. Вот из таких предприятий создается благо. Вообще переработка бытовых отходов очень важна. А это высокий уровень переработки. Ауыл шаруашылығында да өңдеуге бағытталған жобалар көбейіп барады. Телекөпір барысында президент үш бірдей жаңа өндірісті іске қосты. Келешекте бұл сала жаңа өсу моделінің қозғаушысына айналады деген үміт зор. Басты мұрат Қазақстанда азық-түлік өнімдерін экспорттаушы ірі елге айналдыру. Құрметті елбасы, біздің өндіріс сіздің индустрияландыру саясатымыздың нәтижесі. Жобаға 4-6 миллиард теңге инвестиция құйылды. 245 жаңа жұмыс орны ашылды.
4 сүт фермасы, 10 сүт қабылдау пунктысы, 18 фирмалы дүкені бірліктіріп, сүт кластерін құрдық. Қазір кезде сүт өнімден 70 түрін экспортқа шығаруға дайынбыз. Біздің аграрлық сала Қазақстанның өркінді өсу экономикасының негізгі күшінің біреуіне айналу керек. Себебі дүние жүзінде таңертең түсте кешке тамақ ішпейтін адамдар жоқ. Халық көбейіп келе жатыр. Сондықтан біз өңдей алмай, өндірісімізді ешқайда шыға алмаймыз. Мынау жасап отырғандар жіберетін өндіріс бізге өте қажет. Үш облыста үш үлкен өндіріс қосып отырсыздар. Үлкен табыстар тілеймін. Индустрияландыру картасы аясында елдің инфрақұрылымы да біршама дами түсті. Қазір Қазақстанда Еуразияның 5 теміржол және 6 автодәлізі басып өтеді. Олардың үшеуі қайта түледі. Сөйтіп бағдарлама басталғалы 3200 шақырым автожол салынды. Жартысы нұрлы жол аясында. Жалпы 9 жолдың торабында тұрған Қазақстан арқылы тауар тасымалдау барлық ел үшін тиімді. Төрт тарапты түйістірген ұлы дала жаңа мүмкіндіктердің мекеніне айналды. Бүгін бұл инфрақұрылым қанат жайып тағы 4 жоба жұмысын бастады. Құрық порты Ақтау Бейнеу тас жолының бір бөлігі. Жаңа авиациялық техникалық орталық пен оңтүстіктегі көлік логистикалық кешен ел игілігіне қызмет етуге дайын. Что мы сделали за эти годы? Это колоссальная, никогда не делавшаяся работа по всему Казахстану. Мы полностью изменяем карту, мы полностью изменяем транспортные услуги Казахстана и нашу инфраструктуру. И вы являетесь теми, кто осуществляет эту великую задачу. Халқымыздың алдында тұрған мәңгілікке, ұрпақтарымызға кететін нәрсені жасап жатсыңдар. 50 жыл, 100 жыл өткенде осы жолменен елдің бәрі жүретін болады. Сол кездерде бабаларымыз салып кеткен деп айтып жүреді. Оның бәрін біз естіп жүрміз Европада. Сондықтан құттықтаймын. Тағы бір ақжолтай жаңалық. Отандық өндірістер цифрлық технологияларға өте бастады. Алғашқы қарлығаштарына елбасы тілектес болды бүгін. Бұл ауқымды жұмыстың басы ғана. Жақын болашақта цифрландыру табысты еселей түспек. Более 2 триллионов тенге добавки, то есть 30% роста экономики будет составить внедрение цифрового Казахстана. Это очень важная новая отрасль, можно сказать, главная задача, которая стоит перед правительством. Успеет, сможет сделать это правительство? Сможет. Не сможет, то должно другое правительство работать. Вот так стоит вопрос. Настолько серьезно я обостряю. Поэтому цифровой Казахстан – это наше будущее. Это шаг вперед. Это сокращение расходов. Это повышение производительности труда. Это высокое качество продукции. Это есть возможность войти в 30 развитых стран мира. Сандық инновациялық технологияларға негізделген жобаларды демеп жебеу үшін Қазақстан халықаралық шаралар өткізіп, іргелі орталықтарды ашып жатыр. Дегенмен олардың әлеуетін пайдалана білу маңызды. Жиында президент экспода көрсетілген ғылыми жұмыстарды өндіріске енгізу жайын қарастыруды тапсырды. Мы успешно провели международную выставку Экспо 2017. На ее площадке было продемонстрировано 140 научных изобретений в области альтернативных возобновляемых источников энергии. Прошло 2 месяца, уже начали забывать, что у нас Экспо было. Но я не забуду, имейте в виду. Для чего мы проводили? Для чего провели колоссальную работу? Нам пришли показать самые лучшие достижения мира. Пришли, показали. По моей команде они все засняты должны быть, да? С начала до конца. И теперь будем спать, забыли уже. Перевернули страницу, ничего подобного. Правительству нужно выстроить системную работу по практическому применению, внедрению, использованию этих новаций. Поехать в эти страны, откуда они пришли, посмотреть у них, как работает, подумать, как это перенести нам, как это сделать. То есть практическое внедрение, использование этих новаций лежит полностью в ответственности правительства. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаевтың Алатау инновациялық технологиялық паркының қызметіне көңілі толмады. Құрылғанына талай жыл, бірақ нәтиже көзге көрінетін емес. Мы его создаем много лет, потратили огромные средства, отдачи не видно пока что. Что они там делают? Кто-нибудь правительство, может быть, знает, чем занимаются? Огромные площади, помогаем, вкладываем деньги, создаем инфраструктуру. Теперь вы должны точно так отдавать. И вот алматинскому акиму, который занимается ПИТом, и правительству, министерству надо
досконально разобраться, что он там делает. Мы вообще будем закрывать ПИТ Алматы или будем развивать, или что-то он будет давать нам. Телекөпірде тағы бірнеше инвестициялық жоба іске қосылды. Осы күнге шейін индустрияландыру бағдарламасын жүзеге асыру үшін 26 миллиард доллар сырттан тартылған. 25 елмен құны 50 миллиард долларды құрайтын 158 жобаны жүзеге асыру жөнінде келісім бар. Соның 76-сы жүзеге асып жатыр. Екінші экономика жасамыз керек. Бүкіл дүние сияқты. Өздеріңіз қарап отырыңыздар, мынау алдыңғы қатарлы мемлекеттің бірі оңтүстік Кореяда бір түйір көмір де жоқ, мұнай мен метал тұрмақ. Сингапурда қандай көмір, темір, мұнай газ бар, Швейцарияда қандай бар, Германияда не бар, бірақ ең алдыңғы қатарлы елдің арасында болды. Ақылменен, ойменен, тек қана біз білектің күшіменен жерді қазып қопарып, кенді далаға шығаратын қазақ болмай, ел жұрт сияқты. Ақылменен, оймен, парасатпенен ақша табатын нәрсеге келуіміз керек. Шетелдіктермен бірге отандық кәсіпкерлердің де инвестициялық әлеуеті зор. Оған елбасы нық сенімді. Алайда қалталы азаматтар ақшасын шетел асырып, жасырын сақтағанды жөн санайтын сыңайлы. Нұрсұлтан Назарбаев мұнымен күресті күшейтуді тапсырды. Қаржыны заңдастыруға көңілі толмаған президент кәсіпкерлерге соңғы ескерту жасады. Выводит капитал из Казахстана. Держит за рубежом. Бахчан Абдирович, с завтрашнего дня начинать разработку проекта законов, чтобы зажать и заставить, чтобы держали деньги. Я когда проводил легализацию, чтобы вы спокойно привезли деньги сюда и гарантировал, что никто не тронет, три легализации было. Хоть кого-нибудь копнули, хоть кого-нибудь приклеили к ответственности, никого. То есть есть вера. Почему вы держите в этих сегодняшней жизни вот такой турбулентности законов, вы потеряете деньги, которые держите за бугром. Разве не видите это? В условиях санкций, и никто вам не поможет. Возвращайте деньги, держите в Казахстане. Какая гарантия нужна вам? Законами, указами я это сделаю. Не сделайте это, мы сделаем сами. Не обижайтесь только. Я говорил тогда еще. Почему вы так делаете? Зарабатывая на казахстанских ресурсах, работая у нас, и держит деньги там. Почему эти деньги не работают на Казахстан? Поручаю правительству, как акционеру, на разобраться и доложи мне. С каждым поговори, с каждым. Если не сделаете, предупреждаю при всем Казахстане, тогда я по-другому буду работать, как возвратить эти деньги. Елбасы жаңа нысандармен жұртшылықта сергіткенмен, өткен олқылықтардың да орнын толтырып отыруға назар аударды. Қолға алынған жоба елге қызмет етіп, қомақты нәтиже әкелсе игі. Индустрияландырудың мақсаты да сол. Шикізаттан тәуелсіз экономика жасақтап, жарқын болашақтың іргесін қалау. Бір қуантарлығы серпінді бағдарлама қазір де жемісін беруде. Қабылданған шаралардың нәтижесінде соңғы жылдары бәсеңдеген экономикалық даму биылғы жылдың 10 айында 4% өсім көрсетті. Мұхтар Ыбырайым, Индира Жылқайдарова, Айдос Меделбеков, қорытынды жаңалықтар, президент телерадио кешенінің көмегімен.